Комплиментті қалай қабылдаймыз? Мен, Сая Абдуғани, Қазақстан Республикасының этикет мектебінің негізін қалаушымын. Комплиментті бізге айтқан кезде біз көбіне жіберетін қателігіміз: қалай айтамыз? Мысалы, «Ой, үстіндегі көйлегің әдемі екен» десе, «Жоқ, ол баяғы көйлек қой, 10 жыл болды ғой бұл көйлекке, білмейсің ба?» деп. «Ой, сен азып кетіпсің, әдемі болып кетіпсің» десе, «Ой, жоға, бұл семіріп алғаным ғой, сен менің арық кезімдегін көрген жоқсың ғой» деп адамның көңілін қайтарып жібереміз. Сондықтан еш уақытта комплиментке немесе болмаған жағдайда бізге сондай жылы сөз айтып жатқан кезде «Иә, рахмет» деп күлетініміз бар. «Рахмет» деп қабылдап қойсақ, «Иә, мен сондаймын» деп, біз оның біз туралы сондай керемет дүние айтып жатқанын сеніп, соған қабылдап, сол кісімен келіскенімізді білдіреді. Ол дұрыс емес. «Рахмет» деп қана қоймаймыз, міндетті түрде комплиментке комплиментпен жауап қайтаруымыз қажет. Ал комплиментке комплиментпен жауапты қалай қайтару керектігін білгіңіз келсе, парақшама тіркеліп, жақындарыңызға таратыңыздар. Келесі рилстан жауабын көресіздер.